Сәлем, достар! Сіздермен бірге Айжан. Бүгін біз сіздермен үй жағдайындағы донер жасайтын боламыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бізге керегі копченый тауық етін майдалап жақсылап турап аламыз. Жарды тауық еті жетеді. Яғни, біз үш қаназаттан өте дәмді донер жасайтын боламыз. Содан кейін қызанағымызды жақсылап тұра аламыз, төрт бұрышта, одан кейін қиярымызды жақсылап тұра аламыз, содан кейін бізге мынандай лаваш керек. Бұл лавашқыдың үстінен мына қиярымыз, копченый немесе тауық етін, содан кейін қиярымызды, одан кейін қызанағымызды саламыз, содан кейін үстінен майонезімізді осылай жағып шығамыз. Одан кейін кетчупымызды жағамыз. Ешқандай тұздың қажеті жоқ, өзінің дәмі болады. Осылай видеодағыдай орап шығыңыздар. Содан кейін барып біз қызып тұрған газдың астына осы лавашымызды арғы бетін, бергі бетін қыздырып, жақсылап осылай қуырып аламыз. Сосын сіздерге осылай дайындап көріңіздер, өте оңай, тез әрі дәмді болып шығады. Үй жағдайындағы донерді жасаңыздар. Менің каналымды соңына дейін көріңіздер, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Ас болсын сіздерге!